балауыздарға немесе орысша айтқан кезде свечаларға рецепт жазу үлгісі, немесе бұларды біз суппозиторий деп айтамыз фармакологияда. РП деп жазып аламыз, сосын суппозиторий екенін көрсетеміз. Ол үшін біз суппозиторий кум деп жазамыз. Суппозиторий екі и болады, сосын кум, суппозиторий кум. Содан кейін барып препараттың атын жазамыз. Мысалы, ихтиоло деп. Ихтиоло. Сосын мына жерде симай қалды. Жылжытып алайын. Ихтиоло дейміз да, осы алған затымыздың мөлшерін жазамыз, 0,2 грамм. Сосын қанша свеча керек бізге? Мысалы, 5 ма, 6 ма, 10 ба, айтайық, даталес, дозес, номера 4 деп, 4 свеча керек. Сосын мына жерге жазамыз, сигна дейміз да, қалай қабылдау керек? Бір свечадан, мысалы, күніне 1 рет ұйықтар алдында, немесе күніне 2 рет, таңертең кешке деп, мына жерге сигнасын жазамыз неге? Пациентке. Немесе бұның развернутая форма дейді, немесе магистральды түрі жазамыз, рецепт дейміз. Сосын мысалы, екі затты алып, осы екі заттан свеча жаса деп тұратын болса, онда екі заттың бірінші атын жазып аламыз. Мысалы, эуфилиннан ал деп тұр. Эуфилини дейміз бірінші. Содан кейін барып дозасын жазамыз, 0,3. Содан екінші зат бутироли. Бұл әлі свеча болған жоқ. Бутироли. Біз осы эуфилинді алдық 0,3 грамм. Сосын бутиролды алдық 3 грамм. Енді екеуін қосамыз. Ол миссе утфиат. Сосын суппозиторий пайда болу керек. Суппозиториум деп жазамыз. Суппозиториум. Қандай суппозиторий? Бізде суппозиториялардың түрлері бар. Ректальды, немесе вагинальды. Ректальды болатын болса, жерге көрсетеміз ректали деп. Вагинальды керек болатын болса, онда суппозиториум вагинали деп жазамыз. Сосын қанша штук екенін жазамыз. Даталес, дозес, номера, мысалы 12. Сосын сигна дейміз да, қалай қабылдау екенін жазамыз. Мысалы, бір свечадан, немесе екі свечадан, бір свечадан күніне 1 рет, бір свечадан күніне 2 рет, деген секілді. Оны пациентке арналған информация.